Баршаңызға қайырлы күн, есімім Гүлім. Бүгін осындай өте дәмді, мінсіз болып шығатын құймақтың рецептісімен бөліскім келеді. Бұл рецептте құймақтарыңыз ортасы толықтай пісіп, көлемі бірнеше есеге ұлғайып, көтеріліп, жұмсақ мамықтай болып піседі. Және бірінші жасағаннан мінсіз болып шығатынына сеніммен айта аламын. Сол себепті видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге дайындаңыз. Ең алдымен жұмыртқаға қантты қосып, оған тұзды саламыз. Барлығын жақсылап венчикпенен араластырамыз. Құймақтар бірнеше минут ішінде өте тез жылдам дайындалады. Барлығын араластырып болғаннан кейін жұмыртқалы массаға айранды құйып, барлығын тағы да венчикпенен жақсылап араластырамыз. Қажетті ингредиенттер мен олардың мөлшерін әдеттегідей видеоның соңында описание бөлімінде жазамын. Барлығын араластырып болғаннан кейін електен өткізілген ұнымызды бірнеше бөлікке бөліп қосамыз. Барлығын жақсылап венчикпенен араластырамыз. Ұнымыздың барлығы толықтай араласып, ортасында түйіршік қалмайтындай болған кезде қалған ұнымызды қосып, тағы да барлығын жақсылап венчикпенен араластырамыз. Ұнымыздың барлығында араласып, ешқандай түйіршік қалмайтындай болуы керек. Біздің массамыз осындай болады. Енді осы массамызға ас содасын қосып, тағы да барлығын бірнеше минут венчикпенен араластырамыз. Қамырдың ішінде айран болғандықтан сода қосқаннан кейін екеуі әрекеттесіп, соның арқасында құймақтарымыз өте биік болып шығады. Табаны қатты етіп қыздырып, оған сұйық майды құямыз. Майымыз әбден қызғаннан кейін бір қасықтан осылай өлшеп құймақтарымызды құйып, жай отта бірнеше минут бетін жауып пісіреміз. Шамамен 2 минуттай бетін жауып қуырамыз. Бетінде осындай түйіршіктер пайда бола бастаған кезде қақпағын ашып, екінші жағын аударып, екінші жағынан да пісіреміз. Құймақтар өте тез піседі, сол себептен тым ұзаққа қалдырмай астын қарап отырыңыздар. Егер тым ұзаққа қалдыратын болсаңыздар, құймақтарыңыз күйіп кетуі мүмкін. Барлығын осылай жанағындай етіп, бір қасықтан құйып қуырып аламыз. Астын басып, жай отта пісіреміз. Рецептке қажетті ингредиенттерді описание бөліміне жазамын. Видеоның астында еще деген батырманы басып, сол жерде қажетті ингредиенттердің толық нұсқасын көре аласыздар. Құймақтарды 2 шанышқымен аударатын болсаңыздар, өте жеңіл аударылады, және бірінші жағына қарағанда екінші жағы тез піседі. Асты табаға жабыспайды және өте жеңіл алынады. Осымен біздің құймақтарымыз дайын. Қалауларыңызға байланысты бетін осылай қант ұнтағымен әсемдеп, кез келген жемісті де салсаңыздар болады. Құймақтарымыз сондай дәмді, мамықтай нәзік, жұмсақ болып шығады. Бірнеше минуттар ішінде өте тез жылдам дайындалады. Бастысы ортасы толықтай пісіп, көлемі бірнеше есеге ұлғайып, өте дәмді болып шығады. Егер құймақтың мінсіз болып шығатын рецептісін іздесеңіз, немесе мүлдем дайындамаған болсаңыз, дәл осы рецептпен дайындап көруіңізге кеңес беремін. Себебі сізде бірінші жасағаннан дұрыс шығатынына сеніммен айта аламын. Сіздермен бірге болған Гүлім. Астарыңыз дәмді болсын. Видео сіздерге ұнап, пайдалы болса, лайк басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Жаңа видео рецепттерді жіберіп алмас үшін каналға тіркеліп, қоңыраушаны баса кетіңіз.